Оралдықтар асар жасап мүгедек отбасына үй салып берді. Хайрышевтер отбасы осыдан 4 жыл бұрын қалаға Бөкей Орда ауданынан көшіп келген. Бас мақсаты балаларының денсаулығын түзеу еді. Бірақ басыбайлы баспанасы болмағандықтан бастапқыда пәтер жалдауға мәжбүр болған. Қиындыққа тап болған отбасының жанайқайын естіген жандар дереу көмек қолын созды. Сол өңірде тілшіміз Талғат Серікқалиұлы толықтырады. Ауылдан қалаға қоныс аударған қайрушыптер отбасы үйлерінің іргетасы мен қабырғасын өздері қалады. Алайда құрылысты толық аяқтауға қаржысы жетпеді. Ал отбасындағы 15 адам осы аядай ғана баспананы паналап келді. Амалы таусылған Клара әжей бұқаралық ақпарат құралдарының көмегіне жүгінді. Кейуананың халіне қаныққан қайырымды жандар бірден қол ұшын созды. Құрылыстың барысын қадағалауды ассамблеяның аймақтағы өкілдері қолға алды. Проживает 5 инвалидов, бабушка обратилась. Бұл үйде 5 бірдей мүгедек жан тұрады екен. Көмек сұрап хабарласқаннан кейін кәсіпкерлер көмек беруге кірісті. Бірі құрылыс материалдарымен көмектесе, енді бірі кірпішін қалау, ішкі әрлеу жұмыстарымен айналысты. Көпті көрсе, көл демекші, кәсіпкерлер 1 миллион теңге шамасында қаржы жұмсап, құрылыс материалдарын сатып алды. Игі істен студенттік құрылыс жасақтарының өкілдері де тыс қалмады. Үйдің едені мен шатырын жөндеуге көмектесті. Кешікпей жылу да тартылды. Қызып тұрып пісті. Осылай пісіп тұрады, үй жанып тұрады. Осы біздер балалар ұсылап кетті дегенде құрттай басамыз петілге қоямыз. Сол петілмеден тұра береді біздер. Атық көтермейміз. Әкеліп бергені осы осының барлығы. Мен ештеңе тек қана алғаным, мен насос басқа дымды алған жоқпын. Осының барлығын өздері әкеліп беріп отыр. Келген балаларға көп көп рахмет айтып жатырмын. Бүтін институтты студентті жапты, бітірді. Мына бітпей тұрғасын үкіметтен көмек болар деп. Біреулер ой көмек болмайды деген. Көмек тіпті артығымен болды. Төкті тік. Мәселе керек бар, не керек бар, айналайын. Бәрінде. Әту жылынып әрде болып отырмыз. Қазір бұған дейін пәтер жалдап жан жақта жүрген отбасы мүшелерінің бәрі бір шаңырақтың астында бірге тұрады. Енді олар жаңа жылды жаңа үйде қарсы алмақшы. Талғат Серікқалиұлы, Руслан Ғазизов, Қанат Махмұтов, Орал, хабар 24.